Және соңғы конкурсқа кезек берейік. Үй тапсырмасы бұл жолы көптен күткен, көптен арман еткен жұлдыздармен ойнайтын болады. Жаснар, Алматы. Құрметті достар, адамның әрбір күні ол да бір тарих. Сонымен студенттердің қарапайым отырысы. Тұрыш отырамыз, қазір ертістің қызымен беріп келсін, отырысты басты. Тархан, жемей тұра тұрса кішкене, шыдаса не болды саған? Не болды ей? Нағы бөйтіп қойып қойдың, нем? Сен не бүкіл алман бір-бірден түсте қойғансың ба, Тархан? Өзім жейім, не болды? Ертіс қызың қашан келеді? Хабарласып қаз, келем дейді, күте тұрайық. Ей, күтетін қыз емес олай. Өз сияқты мен жерінде көзілдерге бар. Балалар, сабағымызды жалғастырамыз деген шашты керек маған бір шығар. Күтпей ақ қояға, тамақ жей берікші. Тамақ жейік дей ме? Ей, сұлық деген бар ғой, сұлық деген мінем, мынандай болу керек қой. Көз десе көзі, дұрыс па? Ауыз десе ауызы, мұрын десе мұрыны. Қақасына татаса, қақасына татаса. Дархан, өзің қызын еркелетсе? А, міне отырайық. Мен қызым ең бұл. Дархан, біле білсең сұлулық бетте емес, жүректе. Мен ол қыздың жүрегіне ғашық болғам. Ей, сен оның бетіңе қарамай қалғаннан кейін оның жүрегіне ғашық болғансың ғой сен оны. Міне. Ох, ертістің қызы келді. Есікті мен ашайын. Мен ашайын, сен жүрегің нашар. Сәлем, ертіс. Таныс қойындар, менің қызым Жәния. Ертістің қызы қойын ол, құдай жаным, ертістің қызы қойын ол. Ертістің қызы қойын ол. Кімдің? Ертістің қызы. А, ертістің қызы. Жаным, жаным. Кімдің? Ертістің қызы, ертістің қызы. Кір, кір, кір. Жоғар шық, сен ары отыр. Отырыңыз. Жан, нан қараш. Жақ, қара, қара, қара. Сұлық деген мінем нандай болады. Қандай көрін ба? Қандай әдемі? Мен ше? Сен тартындысың. Сүйкімдісің. Болады бұлай. Жәния, сіз Қайрат Нұртастың Өкініш киносына түскеніңізге өкінген жоқсыз ба? Жоқ. А мен өкіндім. Неге? Енді мен түскен жоғым ғой ақы. Отырыс басталып кетті ме? Басталып кетті. Жаңа далада жүрсім, актриса орын және... Ертістің қызы? Шынымен де ертістің қызы ма? Шынымен ертістің қызы? Шынымен ертістің қызы ма? Немін ойба? Ертістің қызы ма? Ертістің қызы? Кімнің қызы дейді? Ертістің қызы? Ертістің қызы ма? Ертістің қызы ма? Ойба, ойба. Кімнің қызы? Қойшеп бұл. Ертіс? Қалай сындыр бақыз панамды, есен. Шымпалуан алыпта жығады, шалыпта жығады. Ойбай! Палуан! Ой, нұрш, менде бір ой бар. Қыздар алмасып ойнайық. Тархан! Ондай ойын жоқ қой, Дархан. Не істеп отырсың? Қа, басқасын ойлап табамын. Басқасын ойлап табамын. Көршілер. Немене шулай бересіңдер, е? Аға, отырсын, жастарымыз үшін отырсын. Мен балашағам бар. Кел, білеміз отырсын. Төбеден не... Отырсын, істеп отырсын, кел. Енді шулайтын болсаңдар. Сендермен бірге шулаймын. Е, аға, бұмайтын, ұят емес пе? Қой отырыңыздар, бұмайтын, ұят балаңыз бар ғой, аға. Менен емес. Ей, аға, ұят болады десем, барыңыз аға, бұл ұят болады. Жәния, мен сені сүйем. Ей! Кіме ана не дейді? Ей! Айт берейін, көрші Жәнияны сүйем дейді. Болды, болды, қойыңдаршы болды. Отырып, отырысты бастайық. Дұрыс па, қыздар балдар жиналды. Болды ғой. Менің ойым, жігіттер, қыздар, тым ренжімеңдер, біз енді соңғы оқу жылымыз, енді бұдан болай басымыз бірікпеуде мүмкін, сондықтан да бір шын жүректен бір тілек айтқым келіп тұр, е? Сен басташ? Бастайын. Баста. Ертіс,
Есіңде ма, бірінші курста сен сызу сабағында сызбаларыңды жоғалтып едің ғой? Иә. Сөйтіп сен 2 алып, мен 5 алып, есіңде ма? Рахмет саған, Ертіс. Да, Ертіс, білесің ба сен, алдыңғы жыл қыста ана үйде ешкім жоқ болып, үйге кіре алмай далада екі күн қонып едің ғой? Сол кезде мен үйде болғанмын. Сен 2 күн далада қондың, 2 күн шығамай қалған едің ғой үйде. Сол кезде мен қолтап кеткен. Жігіттер, ақыры шындық айтқан екенсіз, мен де шындық айтайын. Және мен ешқандай да қызым емес. Екеуміз группаласпыз. Екеуміз бір диплом жазып жатырмыз. Сендер осы отырысқа қыздарымызды ертіп келеміз дегенсін, мен де Жанияға өтініш жасадым. Жанияға деген ешқандай сезімім жоқ. Мен оны жақсы көрмеймін. Ертіс, шынында айтсам, сен маған қатты ұнайсың. Сол үшін келдім мен. Егер мен саған ұнамаса, мен кете берейін. Қош бол. Ақымақ! Орта қалдайсамайсың ба? Құрметті көрермендер, бүгін Астанадағы маусымдық соңғы ойынымыз. Сондықтан да көрермендер, Есен аға, Жания. Мен бір шындықты айтқым келіп тұр. Ай, қош. Сіздермен бірге болған Жасынар Жайдарман тобы және де керемет актриса Жания Журинская.